Хабарымыз жалғастырамыз. Семейде терминдерді біріздендіру мәселелер атты республикалық терминологиялық конференция өтті. Оған Қазақстан Республикасы денсаулық сақтау министрлігі терминологиялық комиссиясының өкілдері, медицина саласының профессорлары, оқытушылар, тіл мамандары мен студенттер қатысты. Жиынның мақсаты медициналық терминдерді қарапайым халыққа түсінікті болатындай бір ретке келтіру. Терминологиялық комиссия өкілдерінің айтуынша, бұл мәселемен медицина және тіл мамандары айналысады. Шет тілден аударылған терминдердің барлығы сол қалпында қалдыратын болсақ, қазақ тіліне ағылшын тілінен бірден 50 мың термин енетін көрінеді. Сондықтан олардың барлығын қабылдай бермей, әрбір сөздің мағынасын зерттеп, содан кейін ғана қолданысқа енгізу керек дейді мамандар. Медицинадағы негізгі мәселе қазіргі таңдағы терминдерді ретке келтіру. Енді термин деген бұл сөз, бірақ сөздің бәрі термин емес. Қазіргі таңда мына латын графикасын өтуге байланысты біз барымызды жарқыратып көрсетіп, жоғымызды іздеп тауып, осының бәрін бір ретке келтіріп, бүкіл денсаулық сақтау министрлігі аумағында барлық медицина университеттерінде біз бір тілде сөйлейтін болуымыз керек. Терминдерді бірізділендіру мақсатында біз бүкіл жоғары оқу орындарының профессорлық оқытушылар құрамдарын жинап, жаңағы осы термин мәселесімен айналысатын мемлекеттік тіл, жаңағы спорт мәдениет министрлігінің, терминологиялық Шаяхметов орталығының мамандарын және өзіміздің мамандарды біріктіріп, осы термин мәселесін бірізділендірудегі мына оқу әдістемелік құралдардың сапасын арттыру, сөздіктердің сапасын арттыру, тек қана оны арттырып қана қоймай, оны қолданыста нақты, дұрыс, қарапайым халыққа түсінікті ету.